мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев душанбеге ресми сапар аясында тәжікстан президенті эмомали рахмонмен екіжақты келіссөз өткізді тараптар қазақ тәжік стратегиялық әріптестігінің кең ауқымды мәселелерін қарастырды сондай ақ саяси диалогты нығайтуға ерекше көңіл бөле отырып сауда экономикалық инвестициялық және мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты арттыру жағдайын талқылады сонымен қатар орталық азиядағы қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету және халықаралық құрылымдар аясындағы өзара ықпалдастық мәселелері қозғалды